Sonda قال له موسى ديت موسى وغم الله ديت هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا Allah Teala'nın yani sağan bergen bilim var deyip jatır. Sol biliminden men de üyrenuim üçin sağan yirin deydi. Ne senin son üyrenip alayın dep. Son aytqan waqtında qala net qala innaka lan tastati' ma'iya sabra. Sen menmen birge hiç qanday sabr ete almaysın bolgan deydi. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Özünün tüsün almaytın nersen körgende sen qaytıp olgan sabr etesin. Sen mun şıday almaysın dedi. Bul da ne eken? Ustazdın aytuğu osunday mümkün abden. Misal sen üyrenem dep keldin qılım. Qaraytta, ay sen oqiyamaysın o deu mümkün. Sen oqıtın adam oqısamaysın qayta berse şeyinde dep. Sol vaqta adam oqıtın adam joq men oqıym. Ya Musa Peygamber ne aytıp jatır? Satajduni inşallah sabiran deyt. Ya men şıdamdı halde tabasın. Men şıdayım barlıq narsege. Wala asilaka amra. Sen hiç qanday isinge qarşı bolmayım. Оқиым деп жаңа үйренем деп жаңда қатып қалды. Шәкірттің талабы осындай болу керек деген. Мұса пайғамбар айтқан сияқты, "Жоқ, мен барлық нәрсе шыдаймын. Ай мына жерің суықтау екен, тамағың нашар екен" деген сияқты адам кететіндер кете береді өзі. Бірақ оқитындар соң бәріне шыдап қалатындығы. Е, оңай емес. Сарағашқа келіп оқып жатсыздар. Бұл жердің ауасы ыстық өзге жерден гөрі, иә? Елден ұзақтау жерде. Әкешше басқа жақта, өзің басқа жақтасың, тамағы ұнамай қалуы мүмкін, жататын жерің ұнамауы мүмкін дегендей, әр түрлі жағдай болуы мүмкін. Бірақ соның бәріне сатаджидуни иншааллаху сабиран деп, мен осының барлығына сабыр етемін. Сабыр еткен күйде табасың мені. Иә, уәля асилака амра, мен ешқандай істеріңе қарсы болмаймын. Үйренемін деп келген адам, ол үйренеді. Айтпесе, адамның кез келген нәрсені себеп қылып қайтып кететіндігі. Енді осы жерде мен бір нәрсе айта кетейін. Үйрену мақсатында осындай нәрсені мен жоқ оқиым деп қайтпай қойып. Кезінде бір хадисші ұстазымыз бар еді. Сол ұстазымызға 5-6 бала болып оқиымыз деп жігіттер барды. Барған уақытта ұстаз шыққанда кім оқиын деп келген? Біз деген 5-6 жиналып алған жан. Түрлеріне қарағанда сендер оқи алмайсыңдар деген. Сендерден хадис шықпайды. Жаттай алмайсыңдар. Қайта берді жақсы деп есі жауап кетіп қалды. Кіріп кеткен үйіне. Сөйтіп ертесіне қарасаң кабинетке тағы келді дейді. Ана 6 адам барған екен басында, ендігі кабинетке кіргенде 4 адам келді дейді. Оқимыз біз деп. Сөйтіп еді дейді, ойланып тұрады да, мен сендерден күмәндімін әлде дейді. Сендер орнында басқа сабақтарыңды оқып, жұмыстарыңды жасап жүре берсеңдерші, не қыласыңдар рухани істеген, ауыр ол, оқи алмайсыңдар деп тағы қайтарып жіберген. Сонда қайтып келген уақытта 3 жігіт келген, тағы біреуі қалып кеткен. Сол 3-ші қоймай қойған, жоқ оқимыз, не болса ол болсын, оқимыз деп қоймаған. Соның үшеуін оқытқан, сол үшеуі алып шықты ғой сонда. Ана үшеуі қалған да сонда. Демек не екен? Адам қайтарып жіберген кезде қайтып кететін адам болды, қалады барлығы. Ол хадис сынау үшін де істейді ондай. Жоқ деп атылып тұрғандарын оқытады міндетті түрде. Кезінде Ахмад ибн Хамбалдан келіп сабақ алған кісі бар. Ол Ахмад ибн Хамбал ешкіммен сөйлеспейсің деп өкімет тарапынан қыспаққа алынған, үйіне үй қамағына алынған еді. Үйінен шықпайсың. Ешкіммен сөйлеспейсің, жаңағы ешкімге пәтуа бермейсің, жазбайсың, тек қана үйіңде отырасың деп бұйрық берілген. Сонда жаңа бір кісі түнделетіп келіп қалады, келіп жаңа Ахмад ибн Хамбалдың үйін сұрастырып келген кезінде Ахмад айтады, ренжіме дейді, мен қазір сабақ бере алмаймын, біреумен сөйлесе алмаймын, маған тыйым салынған оның барлығына дейді. Сен қайтып үйренесің дейді, сіз жоқ мен үйренемін дейді. Жақсы дейді, онда күніге күннің ыстық уақытысында, түскі уақытта олар ұйықтайды елдің барлығы. Сол түскі уақытта келем дейді. Сөйтіп келеді да қайыршы болып келеді екен, қисаң-қисаң деп жаман киімдер киіп алған, қайыр сұрап келіп Ахмадтың үйінің есігін тақылдатады. Ешкім шықпай тұрған сияқты қылып, ар жақтан ол айтып отырып, бер жақтан сырттан тұрып тыңдап тұрып, бәрін тыңдап алып, былай қарай жазып өзі. Сөйтіп жүріп, ғалым болған ғой кәдімгі. Демек не екен? Адам білімді жақсы көрген уақытта сол оған сіңімді болады. Тек қана білімді жақсы көру ғана шарт емес, ол ұстазды да жақсы көру керек. Ұстазды жек көретін адам ешқашан ғылым үйрене алмайды. Ғылым ортада жүрмейді, сіңбейді деген сөз. Түсінді ме? Ортада ұстаз бен шәкірттің арасында махаббат болу керек, ғылымға деген адамның махаббаты болу керек, үйренем деген. Міне сонда ғана ол сіңімді болатындығы. Ал енді сабақ бітті, ертең оқимыз, жалғастырамыз десе, жоқ, бүгін оқиық деп отырып алған ол бірақ білімділікке жатпайды. Түсінді ме? Қайт деген уақытта қайту керек бірақ. Ол да бар.
Buğan misal retinde kezinde İbn Şihab az-Zuhri degen ataqtı ulama kisi ötken. Bul İbn Şihab ataqtı hadisçilerden hadis tadvin jasagan, hadislerin barın jıynaqtagan ülken ulama kisi. Sol şakirtlerine sabaq berip oturgan waqtta 80-ге жуык адам келген екен. Біз Ирактан келдік дейді. Ғылым үйренуге деп. Ал Ибн Шихабтың әдіс тәсілі бойынша ол бір күнде 3 хадис өтеді екен өзі. Болды, артық ішін нәрсе өтпейді. Ол 3 хадистің өзін үнемі иснадын айтады, мәтіндерін айтады, соны талқылайды. Иснадтағы адамдар кім, мәтін не, мәтінді талқылайды, бұл мәтін не үкім шығады, барлығын 3 хадисті бір күнде жақсылап талқылайды екен, болды, сонымен тоқтайды екен. Одан артық еш нәрсе өтпейді. Оның әдіс тәсілі солай. Үш хадистен өтіп отырады. Сонда жаңағы 80-ге жуық кісі келген кезде солар біз ғылым үйренуге келдік деп қоймайды. Жақсы дейді, отырыңдар деп адамдарды отырғызады барлығын. Сөйтеді де, шәкірттерін тоқтатып тұрғанда бір жанына отырғызып соларға айтқан екен. Біріншісі бір хадисті айтып береді, иснадымен қосып бәрін. Олар тыңдайды, жақсы, содан кейін барып екі хадис айтып береді. Қараса тұратын түрі жоқ, аналар кететін түрлері жоқ. Үшінші хадис айтады, сонда олар қоймайды, бізге үйреді, біз сонау Ирактан келгенде үш ақ хадис үйренеміз ба деп, қоймай қояды олар. Жақсы деп төртіншісін айтады тағы. Сонда қараса төртінші хадистен кейін де олар кететін түрі жоқ. Сонымен айтады, кімнің ұяты бар болса мына жерден шықсын деп айтады. Сонда адамдар тұрады да жартысы шығып кетіп қалды дейді. Соны ойланып тұрады да, кімнің адамгершілігі бар болса шықсын мына жерден дейді. Тағы да жартысы тұрып шығып кетті дейді. Бір 20-ға жуық адам қалады. Сонда ойланып тұрады да, кімнің иманы бар болса шықсын мына жерден деп айтады. Тағы да шығып кетіп 5-6 адам қалады. Біз үйренеміз деп қоймайды. Сонда шәкірттеріне айтады, мынау ұяты жоқ, адамгершілігі жоқ, иманы жоқ мынандайлар қуып жіберіңдер деп айтқан деген. Қудырып жіберген де, демек не екен? Шық болды деп отыр, шықпайды адам. Деген әр нәрсе өз орнында болады. Талап ету бір бөлек, е? Қайт деген кезде, қайту дегенде, ол бір бөлек нәрсе екендігі. Ибн Шихабтың сөйтіп айтады, шық деп қудырып жібергендігі бар. Қудырып жіберіңдер деп.